матамыздың шетіндегі кромкасын қиып тастаймыз. Әйтпесе тартып дұрыс пішілмейтін болады. Бірінші бөлімде көрсетілгендей солай пішіп шығамыз. Бірінші жартысын, содан кейін екінші жартысын осылай қоямыз. Енді қиып алған екі жарты сонцені бір-біріне осылай біріктіреміз де, оң бетіне қоямыз, ал теріс бетін бір-біріне беттестіріп қоямыз. Жаңағы бір-біріне оң беттестіргенді енді былай терісіне аударамыз да ішіне жібереміз тіккенді. Сонда бізде бұл белевой тігіс деп аталады, яғни оверлоксыз осылай тігеміз. Енді белдігін шолқ матадан дублендап, осы екіге бүктеп аламыз да, екі жағын бір-біріне қосып тігіп шығамыз. Бірінші бөлімде көрсеткендей, шифон мата мен шолқ матаны бір-біріне біріктіреміз де, осы беліне жаңағы белдікті айналдыра тігіп шығамыз. Белдікті тігіп жатқан кезде 4 сантиметрдей ашық қалдырамыз. Сол жерге резинка өткізіп тігіп шығамыз. Беліне резинка тіккеннен кейін адамға немесе манекенге кигізесіздер де осылай основка жасаймыз. Осылай киген кезде біреу ұзын, біреу қысқа болып осылай салбырап тұрады. Клиентке кигізіп керек ұзындықты белгілесте, барлық жерін сол ұзындық бойынша осылай белгілеп шығасыз сызғышпен. Енді сол киіліп тұрған кезде сразу сол бойынша қиып тастайсыздар.
осылай бір келкі болғанша әдемілеп қиып шығасыздар. Етегін московский шовпен тігесіздер. Оны мен видеоға түсірмеппін. Осымен көйлегіміз дайын.